Саламатсыздар ма? Бүгінгі логика және есептеу пәні бойынша екінші дәрістің тақырыбы қатынастар, бинарлық қатынастар. Дәріс мақсаты бинарлық қатынастардың қасиеттерін, оларды компьютерлік инженерия есептерінде қолдану әдістерін зерттеу. Жоспары: бинарлық қатынастың анықтамасы, бинарлық қатынастардың берілу әдістері, бинарлық қатынастардың қасиеттері, бинарлық қатынастарға қолданылатын операциялар және эквивалентті және реттік қатынастар. Қолданылатын әдебиеттерді экраннан көріп тұрсыздар. Қатынастар, бинарлық қатынастар. Қатынастар жиын немесе жиындар элементтерінің арасындағы өзара байланыстарды беру тәсілдері. Қатынастардың ішінен унарлы, бинарлы қатынастар көбірек белгілі. Унарлы, яғни бір орынды қатынастар, бір жиын элементтерінің белгілі бір R қасиетінің болуын бейнелейді. M жиынының R қасиетімен ерекшеленетін элементтерінің жиыны M жиынының бір ішкі жиынын құрайды. Мысалы, қобдишадағы шарлардың бір бөлігінің ақ болуы, яғни бір жиын қобдишадағы шарлар сондағы элементтерінің бір бөлігінің ақ болуы унарлық қатынасты береді. Яғни унарлық қатынасты R мен белгілейді және A элементі сол R қатынасына тиісті, ал R қатынасының өзі M жиынының ішкі жиыны болып табылады. Бинарлық қатынастар M жиынының бір жұп элементтерінің қандай да бір өзара қарым-қатынасын анықтауға қолданылады. Мысалы, M адамдар жиыны десек, екі адамның бір қалада тұруы, немесе бір ұйымда қызмет істеуі, біреуінің екіншісінен жас болуы, әкесі мен баласының болуы тағы басқа. Осылар бинарлық қатынастар деп аталады. Енді бинарлық қатынастың анықтамасын берелік. Екі орынды немесе бинарлы P қатынасы деп A, B жиындарының декарттық, яғни тура көбейтіндісінің A, B жұптарынан тұратын ішкі жиынын айтады. Және A, B элементі P қатынасына тиісті, ал P қатынасы A, B жиындарының декарттық көбейтіндісінің ішкі жиыны болып табылады. A P қатынасының анықталу облысы, ал B мәндер облысы деп аталады. Осы айтқандарды төмендегі суреттен көруге болады. Мына жерде A жиын алып тұр, нарада B жиын алып тұр. A жиынына тиісті элемент A элементі, B жиынына тиісті элемент B элементі. Ал мына жерлерде A-ның R-ға кірмейтін элементтері. Яғни R қатынасын осы екі элементтің арасынан жасауға болады. A мен B жиындарының R қатынасына кіретін элементтері мінекі екі сызықпен белгіленген. Ал мынада мына жердегі элементте B-ның R-ға кірмейтін элементтері. Яғни осы суреттен A мен B жиындарындағы P қатынасын көруге болады. Бинарлы қатынас бір жиынның ішінде болса, мысалы, M жиынында болса, онда P қатынасы, яғни A, B, P-ға тиісті болады, және P, M мен M жиындарының декарттық көбейтіндісі, немесе M-нің квадраты деп жазылады. Яғни, A, B элементі P қатынасына тиісті, немесе оны қысқаша A, P, B деген. Яғни A элементі P қатынасы мен B элементін құрып тұр деген сөз. Жалпы жағдайда N орынды R қатынасы деп, N жиынының тура көбейтіндісінің R ішкі жиынын айтады. Бұны мына жерден көруге болады. Егер A1, A2 тағы сол сияқты AN элементтері R-ға тиісті, ал A1 элементі M1 жиынына, A2 элементі M2 жиынына, тағы сол сияқты AN элементі MN жиынына тиісті болатын болса, онда A1, A2 тағы сол сияқты AN элементтері R қатынасында делінеді.
Егер n орынды r қатынасы m жиынында болса, яғни m1, онда m1, m2 тағы сол сияқты mn өзара тең болады да, r m-нің n дәрежесінің ішкі жиыны болып табылады екен. Жалпы бинарлық қатынастардың берілу тәсілдері. Біз үш тәсілін қарастыратын боламыз. Соның біріншісі бинарлық қатынас орындалатын жұптардың тізімі арқылы беріледі екен. Мысал арқылы көрсетейік. A жиыны 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 деген элементтерден тұрсын. P қатынасы, яғни XY. Бұл XY элементі A-ға тиісті беріп тұрған A жиыны. Және шартымыз Y X-ке бөлінеді. Және X кіші немесе тең 3-тен. Яғни осы қасиетті қанағаттандыратын бинарлық қатынасты құруымыз керек. Сол кезде P бинарлық қатынасы қандай элементтерден тұрады екен? 2 де 2, 2 де 4, 2 де 6, 2 де 8, 3 де 3, 3 де 6 түрінде жазылады. Яғни Y элементі X-ке бөлінеді. 2 2-ке бөлінеді, 4 2-ке бөлінеді, 6 2-ке бөлінеді, 8 2-ке бөлінеді, 3 3-ке бөлінеді, 6 3-ке бөлінеді. Және екінші шартымыз X кіші немесе тең 3-тен болуы қажет. Яғни бірінші бинарлық қатынастың орындалатын жұптардың тізімі арқылы берілуі. Екінші түрі сыбайлас матрица арқылы берілуі. Анықтама. A тең болады A1, A2 тағы сол сияқты AN жиыны және B жиыны элементтері B1, B2 тағы сол сияқты BN. Ақырлы жиындары беріліп, P қатынасы осы екі жиынның декарттық көбейтіндісінің ішкі жиыны болатын болсын. P бинарлы қатынасты M-да N мөлшерлі матрицамен анықтауға болады. Бұндағы P, I, G элементі, яғни, егер бірге тең болады, егер A, I, B, B G, P-ға тиісті болатын болса. Яғни, бұл жерде бинарлық қатынас бар болатын болса. 0-ге тең болады, егер A, I, B, G, P бинарлық қатынасына тиісті емес болса. Яғни, бинарлық қатынас жоқ болса деген сөз. Енді осы сыбайлас матрица арқылы берілуін келесі мысалдан қарастырайық. Мысалға, A жиыны беріп тұр. Екі элементтен тұрады. A, B элементтен тұрады. R2, R2 қатынасы, яғни A, A, B, A-дан тұрсын. Және ол A-ның A-ға көбейткен декарттық көбейтіндісінен шығады. Енді осы бинарлық R2 қатынасының сыбайлас матрицасы. Мінекей қараңыздар. A, A бірге тең, яғни екеуінің арасында қатынас бар бірге тең. A, B. A, B қатынасы жоқ. Онда 0 жазамыз. B, A қатынасы бар. 1 жазамыз. B, B қатынасы жоқ. 0. Яғни, бұл осы бинарлық қатынастың сыбайлас матрица арқылы берілуін көрсетеді. Үшінші, граф түрінде сипаттау. Яғни, G тең V, U графы беріліп, U, B2 қатынастарымен, және V жиынының жиынтығы арқылы берілген кезде бинарлық қатынасты граф түрінде былай берілуге болады. V деп отырғанымыз сол графтың төбелерінің жиыны, U қырларының жиыны. Жаңағы алдыңғы мысалды қарастыратын болсақ, біздегі қатынасымыз AA. Яғни A төбесінен A доғасын оқып өзіне қайтып берді деген сөз. Екінші қатынасымыз BA. Жердегі стрелкеге көңіл аудару керек. Б, А. Егер бізде А, Б қатынасы болатын болса, онда А-дан Б-ға қойамыз. Яғни бұл бинарлық қатынастың граф түрінде берілуі. Жалпы EM құрылғылар арасындағы ақпаратты алмасуды осы бинарлық қатынас арқылы сипаттап көрейік. Мысалға бізге В жиыны берілсін. В жиыны А, Б, С, Д, Е элементтерінен тұрсын. T бинарлық қатынасы V жиынының декарттық көбейтіндісінің ішкі жиыны болып табылады. Яғни T-ның элементтері, яғни
бинарлык катнаштын элементтери. Төмөндө көрсөтүлгөн. Яғни AB, AS, AD, BS, BD, CE, SA, бул тагы сол сыяктуу DE элементтер менен көрсөтүлгөн. Энди мындагы A деп отурганбыз енгизүү курулгусу болсун. B процессор. S башкаруу курулгусу. D эсте сактоо курулгусу. E чыгаруу курулгусу. Осы курулгулардын бир-бири менен катнашын көрүүгө болот. Мисалга AB деп отурганбыз енгизүү курулгусу процессор менен байланышкан. Немесе AS деп отурганыбыз енгизүү курулгусу башкаруу курулгусу менен байланышат. AD енгизүү курулгусу эсте сактоо курулгусу менен байланышат. BC процессор башкаруу курулгусу менен байланышат. Соңундагы DE элементин алатын болсок, эсте сактоо курулгусу чыгаруу курулгусу менен байланышат. Энди осы айтылгандардын катнаштарын мынадай граф түрүндө белгилөөгө болот экен. Графтың төбелерінде берілген жиынның элементтері жатады. A, B, C, D, E. Ал доғаларында қатынастардың элементтері. Яғни A мен D, A мен B, A мен S, S мен A көріп тұрсыздар. Осында есептерді қатынастар арқылы шығаруға болады екен. Енді бинарлы қатынастардың қасиеттеріне тоқталайық. Жалпы бірінші рефлексивті қасиеті бар. Рефлексивті қасиеті, яғни бинарлық қатынас рефлексивті болады, егер мынадай шарт орындалатын болса. Яғни кез келген А жиынына тиісті АИ элементі үшін АИ АИ қатынасы тиісті R қатынасына, немесе ол А-ның декарттық көбейтіндісінің ішкі жиынына қатынасы. Осы рефлексивті қасиеттің сыбайлас матрицасын елестететін болсақ, сыбайлас матрицаның, яғни қосалқы диагоналында бірлер болады, қалғанында нөлдер болады. Графта рефлексивті қасиет тұзақ болады. Тұзақ деген сөз мына элемент өз-өзіне қайтып келеді деген сөз. АИ белгілі бір нені оқып, қайтадан өзіне қайтып келеді деген сөз. Екінші қасиет – симметриялы қасиеті. Симметриялы қасиетінде кез келген АИ, АГ, АЖ-ына тиісті элементтері үшін АИ, АГ, R қатынасына тиісті. Немесе АГ, АИ, R-ға тиісті болады екен. Енді симметриялы деген сөз, оны өздеріңізде білесіздер, яғни элементтер симметриялы орналасады. Мысалға, мына жерде 1:1, мынада 0:0. Граф түрінде сипаттайтын болсақ, симметриялы. Бұл симметриялы бағыттығы. Яғни, АИ-дан АЖ-ға баруға болады, немесе АЖ-дан АИ-ға баруға болады деген сөз. Келесі транзитивті қасиет. Транзитивті қасиет ол үш элемент үшін орындалады. Яғни, кез келген АИ, АЖ, АК элементтері үшін АЖ-ның мынадай қасиет орындалады. АИ, АЖ тиісті R-ға, R қатынасына, АЖ, АК тиісті R қатынасына болса, онда АИ, АК қатынасы да неге тиісті болады? R-ға тиісті болады екен. Граф арқылы бейнелеген кезде бұл транзитивті тұйықталған доға болады. Қарасаңыз мінекей, АИ-дан АЖ-ға барып тұр, АЖ-дан АК-ға барып тұр. Немесе бірден АЖ-дан АК-ға баруға болады екен. Жалпы бинарлық қатынастардың қосымша тағы да қатынастары бар, қасиеттері бар. Олар антирефлексивті қасиет, рефлексивті емес, антисимметриялы, симметриялы емес, және транзитивті емес қасиеттері бар. Енді бинарлы қатынастарға қолданылатын операцияларға тоқталайық. Жалпы бинарлы қатынастардың өзі жиын болғандықтан, бұл жерде жиындарға қолданылатын барлық амалдар орындалады. Жиындарға қандай амалдар қолданылады? Бірігу амалы, қиылысу амалы, айырма жиындардың,
Және толықтауыш кері қатынас амал. Неке, алдарыңызда осы амалдардың орындалуы көрсетілген. Енді кері қатынас ұғымына тоқталайық. P-ның минус бір дәрежесі, яғни бұрын бізде x-тің y-ге қатынасы болатын болса, керісінше y пен x арқылы жазатын болсақ, онда бұл қатынас p қатынасына кері қатынас деп аталады. Мысалы, p қатынасы жас болу болатын болса, оған кері қатынас үлкен болу. P баласы болу қатынасы болса, оған кері қатынас әкесі болу. Мысалы, баласы мен әкесін салыстыратын болсаңыз. P x тең болады y, яғни x y p қатынасына тиісті болатын қандай да бір x үшін x жиынының p-ға қатысты образы x жиынының p-ға қатысты образы px деп аталады. Ал p минус брат x, x жиынының p-ға қатысты праобраз деп аталады. Үш жерге көңіл аударуға болады. Енді мысал қарастырайық. A жиыны берілсін, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 элементтерден тұрсын. P қатынасы, яғни екі орында қатынас, x, y элементтерінен тұратын. Қандай шартты қанағаттандырсын? Алдында мысалда қарастырған y x-ке бөлінеді және x кіші немесе тең 3-тен. Енді осы қатынасқа кері қатынас табатын болсақ, элементтеріміз 2 да 2, 4 да 2, 6 да 2, 8 да 2, 3 те 3, 6 та 3 болады екен. X-тің p-ға қатысты образы, яғни px элементіміз 3 және 6. Ал x-тің p-ға қатысты праобразы 3 деген элементке тең болады екен. Эквивалентті және реттік қатынастар. Анықтама. Рефлексивті, симметриялы және транзитивті p бинарлық қатынасы эквивалентті қатынас немесе жай ғана эквивалентті деп аталады. Эквивалентілік е символымен немесе мынадай символмен белгіленеді. Жазылуы x, y, y, немесе x, y-ке эквивалентті деп жазылады. Мысалы, x, y-ға тең болу қатынасы кез келген A жиынында эквивалентті қатынас болады. Себебі, x тең x болғандықтан бұнда рефлексивті қасиет орындалады. X y-ге тең немесе y x-ке тең симметриялық қасиет орындалады. Және де x тең y, y тең z қатынастар үшін x тең z транзитивті қасиеті орындалады. Немесе келесі суреттен айтылған бинарлық қатынастың эквивалентілігін мына жерден көруге болады. Және сонымен қатар оның граф түріндегі бейнелеуінде, яғни барлық төбелердің арасында бір-бірімен байланыстар бар екен. Өз-өздеріне қайтып келетін, яғни тұзақтардың да бар болуы, элементтің бір элементке, екінші элементке бар болуы, және мысалға А мен С элементіне көшу үшін мен А-дан Б-ға, Б-дан С-ға көшуім мүмкін, немесе бірден А мен С-ға көшуім мүмкін. Және де мына жердегі мысалдардан да осы қатынастың эквивалентілігін көруге болады. Қысқаша айтқанда, бинарлық қатынастың эквивалентілігі ол рефлексивті, симметриялы және транзитивті қасиеттердің қосындысына тең болады екен. Эквивалентті және реттік қатынастар. Айталық M жиынында R эквивалентілігі берілсін, яғни R эквивалентті қатынасы берілсін. Белгілі бір тәртіппен M жиынының ішкі жиындарын құрайық. Ішкі жиындарды класс деп атайық. Сыбыр класы, яғни оған A1 элементі тиісті M-ге. Және оған эквивалентті элементтен құралсын. C2 класы A2 тиісті M-ға, және оған эквивалентті элементтерін құрасын. Тағы сол сияқты осылай жалғаса берсін. Сол кезде бізде
Сыбыр, сыекі, тағы сол сияқты сы-и кластар жүйесі құрылады. М жиынының кез келген элементтері ең болмағанда бір класқа кіреді. Яғни бірігуінен тұрады деген сөз. Бұл кластар жүйесінің мынадай қасиеттері бар. Олар бөлімдер құрайды, яғни кластар өзара қиылыспайды. Бір кластағы кез келген екі элемент эквивалентті. Әр кластан алынған кез келген екі элемент эквивалентті емес. Бұл қасиеттер R қатынасының рефлексивтілік, симметриялық және транзитивтік қасиеттерінен шығады. M жиынын осылай бөлшектеу, яғни кластар жүйесі R-ге қатысты эквивалентті кластар жүйесі деп аталады. Бұл жүйенің қуаты бөлу индексі деп аталады. Егер қатынас рефлексивті антисимметриялы және транзитивті болса, онда ол қатаң емес реттік қатынас деп аталады. Егер қатынас антирефлексивті, антисимметриялы және транзитивті болса, қатаң реттік қатынас деп аталады. Қатынастардың бұл екі түрі реттік қатынастар деп аталады. Мысалы бізде кіші немесе тең, үлкен немесе тең қатынастары қатаң емес. Ал үлкен кіші қатынастары қатаң. Бұл екі қатынастар N және R яғни натурал сандар, рационал сандар жиындарын реттейді. Енді тест сұрақтарын қарастырайық. Қай қатынас бинарлы болып табылады? Бірінші сұрақ. Екінші сұрақ. Егер бинарлы қатынасты сипаттайтын матрицаның бас диагоналында нөлдер мен бірлер болса, онда қатынас рефлексивті, антирефлексивті немесе рефлексивті емес. Үшінші сұрақ. Егер қатынасты сипаттайтын графтың барлық төбелері тұзақтан тұрса, онда қатынас рефлексивті, антирефлексивті, рефлексивті емес. Төртінші сұрақ. Эквивалентті кластар бір-бірімен қиылысады, бір-бірімен қиылыспайды. Егер қатынас рефлексивті, антисимметриялы және транзитивті болса, онда ол қатаң емес реттік қатынас, қатаң реттік қатынас немесе бинарлы қатынас. Осы тест сұрақтарына өздеріңіз жауап берулеріңіз қажет. Назарларыңызға рахмет.